Ассаламу алейкум, ардақтағы ең хабарнасында жаңалықтар, студияда Қуат Ахынжанов. Ақтау теңіз спортында елде жиналған астықты шетелге экспорттайтын арнайы терминал бар. Кәсіпорын былтыр рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. 682 000 тонна бидай қабылдап, өзге елдерге жөнелткен. Үздік қызмет көрсеткені үшін терминал жаңа жыл қарсаңында президенттің қолынан алтын сапа жүлдесін алған еді. Компания ұжымы биылда бұл белесті бағындыруды көздеп отыр. Жуырда жаңа келісімдер жасалып, астық тиелген алғашқы кеме Иранға жол тартты. Терминал еліміздің астық экспортын ұлғайту мақсатында 2002 жылы құрылған болатын. Бірер жыл бұрын мемлекеттің қолдауымен ол толық жаңғыртылды. Осылайша кәсіпорын жылына 300 000 тоннадан 600 000 тоннаға дейін бидай мен арпа қабылдап, шетелге жөнелтуге мүмкіндік алды. Ал былтыр астық терминалы тарихында болмаған көрсеткішке қол жеткізді. Достижением прошлого года является это. Былтырғы жыл біз үшін сәтті жыл болды. Өндірістік қуатымыздан артық астық тиедік. 682 000 тонна бидай мен арпа шетелге экспортталды. Үздік нәтиже көрсеткеніміз үшін елбасының алтын сапа жүлдесі берілді. Бұл марапат бізді жігерлендіре түсті. Әлемдік тағдарысқа қарамастан биылда жемісті еңбек етеміз деген ойдамыз. Қазірдің өзінде отандық астық тасымалдаушы компаниялармен жаңа келісім шарттар жасалып жатыр. Ақтау теңіз портында орналасқан терминал 1 гектар жерді алып жатыр. Мұнда 22 000 тонна астық сақталады. Барлық жұмыс автоматты түрде жасалады. Жуырдағана жаңа қызметке кіріскен Мақсат Сарбаев, еліміздің солтүстігінен жүк пойызымен жеткен бидай мен арпаны арнайы құрылғының көмегімен қабылдап алып, кемелерге тиеп жатыр. Арнайы курстан өткен жас маман жаңа техниканы тез-ақ меңгеріп алған. Мақсатпен бірге мұнда 60 адам еңбек етеді. Бұрын қиын болды, бәрі со жақ, бәрін қолмен нетіп жүктейтін еді. Қазір бәрі техника обеспечить етіп отыр, бәрі компьютеризированный көп зат. Со тек бәрін уақытында ашып, жауып тұрсақ болды. Онда қиындығы жоқ, енді бұрынғыдан сәлде жеңілдеу болды жұмысымыз. Компания қазақ астығын сыртқы нарыққа шығару мақсатында бірқатар жобаларды жүзеге асырып жатыр. Каспий жағалауындағы қос елмен біріккен кәсіпорындар құрылды. Келісімге сай Баку мен Амирабад теңіз порттарында елімізден жөнелтілетін бидайды сақтайтын қоймалар салынды. Ал болашақта Бекет-Ата және Түркістан атауларын иеленген астық тасымалдайтын отандық кемелердің қатары көбеймек. Терминал басшылары құрғақ жүкке арналған үш кемеге тапсырыс берілгенін айтты. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Ақтаудан. Ташжолдардың бойы нағыз табыстың көзі. Қостанай облысында халықаралы күрек жолдың бойынан заманауи кемпинг ашылды. Қарабалық кентінде орналасқан нысан болашақта логистикалық орталыққа айналмақ. Оның қызметіне деген сұранысы жоғары. Қызмет көрсету кешенімен бірге кентте 40 адам жұмыспен қамтылған. Тілшіміз Абылай Мауданов кемпингтің кереметін көзімен көріп қайтқан еді. Бұрын жол бойындағы кездескен дәмханадан ауқаттанып, түнейтін орын іздеуге мәжбір болатын көлік жүргізушілері әмбебап кешеннің ашылғанына қуанышты. Кемпинг іске қосылған аптаға жетпейтін уақытта оның қызметін 100-ден аса адам пайдаланыпты. Ербол Әбілев 5 жылдан бері көлік рөлінде алыс жақын шетелдерде де болды. Берісі 1000 шақырым аумақта мұндай нысан жоқ дейді ол. Осы жылда уже 5 жыл болып қалды жүргеніме. Осындай заведение ешқайда көрген жоқпын. Осылай әдемілеп істепті, мұнда демалға болады, машинаны ремонттауға болады. Қазір кемпингке айналған бұл нысан бұрынғы сүт зауыты еді. 20 жылдай қаңырап тұрып қалған ғимарат бүгінде адам танымастай өзгерген. Қонақ үй, тамақтану орны, дүкен мен ақша айырбастау пункті тәулік бойы жұмыс істейді. Жүк сақтайтын қойманың да құрылысы таяуда аяқталады. На участке трассы. Челябі мен Астана тасжолының бойында мұндай нысандар көп емес. Кемпингті логистикалық орталыққа айналдырудың қамын жасап жатырмыз. Автотұрақ кешеніне 10-нан аса жүк көлігі сият, техникалық қызмет көрсету орны, қысқасы жол бойында қажет нәрсенің бәрі болады. Қарабалық кенті Ресеймен шекаралас, халықаралық Алматы-Екатеринбург тас жолының бойында жатыр. Күніне бұл жерден 100-деген жүк көліктері өтеді. Облыс кәсіпкерлері тағам өндіруді ұлғайтқалы қатынас тіпті қыза түскен. Бірыңғай экономикалық кеңістік ашылғалы әрлі-берлі өтетін көліктер легі көбейді. Ресейліктер жиі қатынайды. Оларды біздің ауданда өндірілетін азық-түлік қызықтырады. Соңғы 5 жылда Қостанай облысының кедендік одақ елдерімен сыртқы сауда айналымы 2,5 есе артып, 1,5 миллиард ақш долларына жеткен. Жергілікті кәсіпкерлер Ресейдің көрші аймағына негізінен қиыршық тас, бидай, кондитер өнімдері мен элиталы астық тұқымын азық-түлік тасиды. Қарабалықтықтар жаңадан ашылған орталықты табыс көзі ғана емес, отандық өнімді өткізудің қосымша мүмкіндігі деп біледі. Абылай Молдан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы.
Ливия астанасы Триполиде белгісіз қарулы топ жерлікті қонақүйлердің біріне шабуыл жасап 11 адам қаза тапты. Ақпарат көздерінің хабарлауынша мерт болғандардың ішінде 5-еуі АқШ, Франция, Филиппин мен Оңтүстік Корея азаматтары. Ел ал 6-ауы қонақ үй күзетшісі. Ғимаратқа басқа көктеп кірген қылмыскерлер жан-жаққа оқ атып жарылғыш затты іске қосқан. Кейін шабуылдаушылар өздерін де жарып жіберген. Қазір қонақ үйде болған барлық адамдар сыртқа шығарылды. Айта кетейік, жарылыс болған ғимаратта ондаған шетелдік компаниялардың кеңселері орналасқан. Әзірге қанды оқиға нақты қай радикалды топтың қатысы бары белгісіз. Ислам мемлекеті атты радикалды ұйымның содырлары Ирактың Мосул қаласында 30 тұрғынды тұтқынға алды. Лаңкестер оларға пешмерга жасақтарымен бірікті деп айып тағып отыр. Қазір ұрланғандар қай жерде екені белгісіз. Өткен аптада курта сарбаздары лаңкестердің толық бақылауында болған Мосул мен Таль-Афар қалаларының арасындағы жолды жауып тастаған. Естеріңізге сала, күні кеше ғана Сирия мен Ирактың шекарасында орналасқан Кабани қаласы Ислам мемлекеті атты радикалды топтың жасақтарынан азат етілді. 4 ай бойы шайқаста кем дегенде 1600 адам қаза тапты. Грекияның жаңа премьер Алексис Ципрас Сириза мен тәуелсіз гректер партияларынан құралған жаңа үкімет жасақтады. Алексис Ципрас министрлер санын 10-ға дейін қысқартты. Ал бұған дейін елдегі әлеуметтік шығындарды қысқарту және үнемдеу шараларын сынға алып келген Янис Фаруфакис елдің қаржы министрі болып тағайындалды. Сонымен қатар тәуелсіз гректер партиясының мүшесі Панас Каменос қорғаныс министрі болып тағайындалды. Айта кетейік, құрылған жаңа үкімет сайлауында бағдарламасында ең аз жалақы мөлшері өсіп, жаңа жұмыс орнын ашып, қатаң үнемдеу шараларынан бас тартуға уәде берген еді. Алматыда Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі академиясында Қайсар рухты қырандар атты кітаптың таныстырылымы өтті. Бұл еңбек осыдан 2 жыл бұрын ұшақ апатынан қайтыс болған ведомствоның басшылық қызметтегі офицерлерінің өмірі мен қызметіне арналып отыр. Еске сала кетейік, 2012 жылдың 25 желтоқсанында Шымкент әуежайынан 20 шақырым жерде Қазақстанның ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің ұшағы апатқа ұшырап, одан полковник Тұрғанбек Стамбеков пен оның жары Сәуле Стамбекова және оңтүстік аймақтық басқармасының 27 шекарашысы қайтыс болған еді. Кітап 600 беттен тұрады. Мұнда шекарашылардың суреттері, туыстары мен достарының естеліктері және олар туралы жазылған түрлі мақалалар жарияланған. Бұл тек естелік жинақ қана емес, кітапқа жалпы тәуелсіз Қазақстанның шекара қызметінің қалыптасу тарихы туралы құнды деректер бар. Сонысымен де бұл кітап жас шекарашылар үшін пайдалы оқулық болмақ. Және жиналғандар мұның жастарды патриоттық рухта тәрбиелеуде де рөлі зор дейді. Бүгін аталған жинақ қайтыс болған шекарашылардың отбасы мүшелеріне, достарына және әріптестеріне тегін таратылды. Мен өзім дәрігер болсам да, сонда кітап жазым келді солар туралы. Естелік қалсын дедім ата-аналарына. Біздің бүкіл халқымызға бұл естелік. Жаңғыз ата-аналарын емес, бүкіл олардың ұрпақтарына. Өзі кітап өте үлкен болды, 600 беттен артық. И бұл кітаптың көп жақсылық білуге болады. Қандай біз азаматтарымыз, қандай біз қорғайтын адамымыз азаматтар болды. И соларды біз сондай көтеруіміз керек, оларды ұмытпауымыз керек. Сол үшін осы кітапты жаздым. Жезқазған қаласының тұрғыны соғыс ардагері Талғатбек Қадыров ақсақал жеңістің 70 жылдық мерейтойына орай Мәскеуде өтетін салтанатты шеруге шақырту алды. Жасы 90-нан асқанмен санасы серге қайраты тың қария жолдың қашықтығына қарамастан қызыл алаңдағы шараға қатысамын деп отыр. Сөйтіп қан майданнан оралмай қалған боздақтар үшін мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойып майдандастармен қауышпақ. Аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы ардагермен дидарласып қайтты. Талғатбек Қадыров ақсақал соғыс басталған жылы Целиноградтағы әскери оқу орнын алынып, 1942 жылы сол жақтан майданға аттанған. 363-ші атқыштар полкының құрамында талай кескілескен ұрыстарға қатысады. Ленинград, Сталинград түбіндегі шайқастардың көзі тірі куәгері. Елге тек 1947 жылы оралады. Содан табаны күректей 40 жыл бойы ауыл шаруашылық саласында жемісті еңбек еткен. Енді келер ұрпақ соғыстың некенін білмей, тәуелсіздігіміз бен бейбітшілігіміз баянды болса екен деп тілейді көне көз қария. Осы 21 жылдың ішіндегі Қазақтың Назарбаев келгеннен бергі егемендік алып жекеші кеткеннен кейінгі өмір Қазақта болмаған өмір. Біздің көргенімізді көрмеңдер, үлкендік өсе беріңдер, дендерің сау басын өмір жастарыңызға еңбектеп, еңбектен қашпаңдар, еңбек істеңдер, оқыңдар, білім алыңдар. Еліңді қорғайтын азамат болып өркенде көсе берсін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ақсақалдың кеудесі марапатқа толы. Майдан даласындағы ерлігі мен соғыстан кейінгі жылдардағы ерен еңбегі ескерусіз қалған жоқ. Немере шөберелері батыр аталарын әрдайым мақтан тұтады. Ал қария болса, тоғыз баласынан тараған ұрпақтарының ортасында алаңсыз ғұмыр кешіп жатқан жайы бар. Жұмыс істеңдер, оқыңдар, тек қана бос жүре бермеңдер, тек қана жақсы азамат болыңдар. Біздің көргеніміз көрмеңдер деп айтып отырады. Өнегелі сөз айтып, бізді алға қарай жетелейтін атамыз. Атамызға енді денсаулық тілеймін. Ардагер жақында елбасының құттықтау сәлемдемесін алып, бір марқайып қалдым дейді. Бұған қоса қарт жауынгер 9 мамыр күні Мәскеуде өтетін салтанатты шеруге шақырту алған. Енді соған барып майдандастарыммен бір қауышып қайтсам деген тілегі бар қарияның. Ардақ Асылханұлы Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды облысынан. 30 қаңтарда қазақ жерінде тағы бір айтулы бокс кеші өтеді. APB сериясының алтын белдігі сарапқа салынады. Үміткер екеу, бірі біздің Берік Абдрахманов. 60 келілік салмақ дәрежесінде сынға түсетін боксшы бұған дейінгі кездесудің бәрін жеңіспен аяқтаған. Енді өзбек Куршит Ожыбаевтың осал тұсын тапса, жоба чемпион атанады. Және Рио-де-Жанейрода өтетін олимпиада ойындарына жолдама алады. Берік пен Куршиттен өзге боксшылар да рингке шығады. Мысалы, неміс Артур Брилл Италия өкілі Доминика Валентинамен күш сынасады. Ирландиялық Дэвид Оливер Джойс пен Дмитрий Полянский де шаршы алаңда өнер көрсетеді. Хабар агенттігі турнирден репортаж таратуды жоспарлап отыр. Әзірге осы, келесі жүздескенше.